الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد باولار الله تنكمي من سبب مزارة جل سرمز وتوز بجترغن كتاب النحو الواضح في قواعد اللغة العربية للمرحلة الابتدائية صل كتاب وين شيء كنشبه من جنة تقرب نسب المضارع بأن المضمرة بعض لام التعليل يعني في المضارع لام التعليل دينكين جسر من أن من منصوب بلو بزر يذكر سنزر وصن ألدن قد كن سبقتر دا في المضارع نن قاندي جاغدالر دا منصوب بلاتن ترال ايت خمس ول يجر دي ونن ألدن تورت حرف تن بر وزب كلت مصا ول أن جاني لن جاني إذن جاني كاي وز تورت حرف تن бірі фиғыл мұдарығының алынан озып келетін болса оның соңын мәнсұп қылатын туралы айтқанбыз. Енді бұл жерде айтқысы келіп тұрғаны, яғни кейбір харфтар бар араб тілінде, егер олардан кейін фиғыл мұдарығы келсе, онда фиғыл мұдарығы сол харфтардың бірінен кейін келетін болса, яғни фиғыл мұдарығы жасырынған әнмен мәнсұп болады. Енді сол харфтардың бірінші, сол харфтардың бірі ол ләм-ут-тағлил. Сол харфтардың бірі ол ләм-ут-тағлил. Енді тақырыпқа көшек, әл-әмсила. Жәләсту ли астариха, хадарту ли ауд әл-мариба, яджтахиду талибу ли әнжаха, бәнайту бәйтан ли әскуна фихи, жәләсту ли ән әку... جلست لأن أستريح حضرت لأن أعود المريض يجتهد الطالب لأن ينجح بنيت بيتا لأن أسكن فيه بل أستخرب قبل أن سبيل المصدر عند أدت تقدي وصم صدر رسيني وطرب تخرب سندر وترسمز إن شاء الله البحث انظر إلى الأفعال المضارعة في أمثلة القسم الأول تجد كلا منها مسبوقا بلام تفيد أن ما بعدها علة وسبب في حصول ما قبلها فالاستراحة علة وسبب في الجلوس وعيادة المريض علة في الحضور وهلوم مجرا ومن أجل ذلك تسمى هذه اللام لام التعليل أعتقد бірінші бағандағы мысалдарға қарайтын болсақ, олардың барлығының ішінде біз афғал мұдариғын көреміз. Афғал мұдариға. Яғни, астариха, ауда, яңжаха, аскуна. Және осы бағандағы, осы мысалдардың ішінде осы афғал мұдариғылардың барлығын біз алдынан харфу ләммен озып келіп тұрғанын көреміз. Алдынан харфу ләммен озылып келіп тұрғанын көреміз. Ли астариха, ли ауда, ли яңжаха, ли аскуна. Және бұл ләмнің мағынасы ол өзінен кейінгі келген фиілмен өзінен алдыңғы келген фиілдің себебін түсіндіреді. Бұл ләм-ут-тағлилдің мағынасы. Мен жерде жәләсту ли астариха деп айтатын болсақ, мен жерде отырдым деген кезде не үшін отырдың? Себеп ол тынығуым үшін. Яғни бұл жерде отыруыңның себебі ол тынығуың үшін. Тынығуың үшін. Сол сияқты хадарту ли ауд әл-марида дегенде келдім деген кезде келуіңнің себебіне науқасты зиярат етуің. Бұл жерде келудің себебін түсіндіріп жатыр. Ләм-ут-тағлилден кейін келген фиілмен. Сол себепті ләм-ут-тағлилдің мағынасы ол өзінен кейінгі келген фиілмен өзінен алдыңғы келген фиілдің себебін түсіндіруі. Сол себепті бұл ләмді ләм-ут-тағлил деп айтады. Ләм-ут-тағлил өзінен кейінгі келген фиілмен өзінен алдыңғы келген фиілдің себебін түсіндіруші ләм деген мағынада. Енді
أرغري أيتها. وإذا تأملت آخر الفعل المضارع بعد هذه اللام في أمثلة القسم الأول تجدها منصوبا، فما الذي نسبه؟ الذي نعرفه أن نصب المضارع لا يكون إلا بأحد حروف أربع، هي أن ولن وإذا وكي. يعني егерде осы мысалдардың ішіндегі осы бірінші бағандағы мысалдардың ішіндегі афаль мұдариғлардың соңын қарайтын болсақ, осы ләм тәлил озып келгеннен кейінгі яғни ләм тәлилден кейінгі келген осы афаль мұдариғлардың барлығының соңын қарайтын болсақ, біз олардың барлығының соңын мәнсуб екенін көреміз. لأستريح لأعود لينجح لأسكن барлығының соңы мансуб екенін көреміз. Енді оны мансуб қылып тұрған не нәрсе, яғни оның соңының мансуб болуына себеп болып тұрған нәрсе не ол? Енді біздің білетініміз фиғл мұдариғы ол қай уақытта мансуб болады, егер де оның алдынан төрт харфтың бірі озып келетін болса, ол ән және лән және изен және кай. Енді ары қарай түсіндіреді. وبما أنه لا يوجد في هذه الأمثلة ناصب ظاهر من هذه النواصب الأربعة، لم يكن هناك مفر من إضمار واحد منها في كل مثال، فما هو ذلك الناصب الذي نضمره أو نقدره؟ لمعرفة ذلك ننظر إلى أمثلة القسم الثاني، فنجد أن هذه الأفعال نفسها مسبوقة بلام التعليل ومنصوبة بأن الظاهرة، وهذا دليل على أن أن هي التي تضمر أو تقدر بعض اللام في أمثلة القسم الأول. Енді ары қарай айтады. Жаңа айтты, бірінші біз осы бағандағы афғал мұдариғлардың барлығының соңын мәнсуб екенін көреміз деді. Енді және сонымен бірге біздер білетініміз афғал мұдариғыны фиғл мұдариғын мәнсуб қылатын ол төрт харфтың бірі деген. Яғни фиғл мұдариғы ол қай уақытта мәнсуб болады, егер де алдынан төрт харфтың бірі озып кетсе деді. Ол ән және лән және идан және кай дейді. Енді біз мына жерде ол харфтардың ешқайсысын көрмейміз, яғни ләм тағлилден кейін фиғл мұдариғ мансуб болып тұрғанын көреміз де, бірақ та сол харфтың төртеуінің ешқайсысын да көріп тұрған жоқпыз. Енді біздерге мына жерде сол харфтың бірін жасырғаннан басқа жол жоқ. Ол фиғл мұдариғыны мәнсуб қылып тұр деп жасырынып келіп, фиғл мұдариғыны мәнсуб қылып тұр деп айту үшін сол харфтың бірін жасырудан басқа бізге амал жоқ. Енді қай харф жасырынып келіп бұл жерде фиғл мұдариғын мәнсуб қылып тұр деп сұрақ қоятын болсақ, ол сұрақтың жауабын табуымыз үшін екінші бағандағы мысалға қарайық. Екінші бағандағы мысалдарға қарайтын болсақ, тап сол бірінші бағандағы мысалдардың ішіндегі афғал мұдариғыларды көреміз. Астариха, ауда, янжаха, аскуна деген афғал мұдариғыларды көреміз. Және біз сол афғал мұдариғыларды озып келіп тұрған ләму тәлилден кейін ән харфу насыпты көреміз, яғни фиғл мұдариғын мәнсуб қылатын ән деген харфтың келіп тұрғанын көреміз. Енді осыдан біздің түсінгеніміз бірінші, яғни бұл неге дәлел? Ол бірінші бағанда ләм тәлилден кейін фиғл мұдариғыны жасырынып келіп мәнсуб қылып тұрған харф ән екеніне дәлел. Екінші бағандағы әннің ләм тағлилден кейін көрініп келіп, ләм тағлилден кейін көрініп келіп фиғл мұдариғын мәнсуб қылып тұруы
бірінші бағандағы ләмут тағлилден кейін жасырынып келіп фиғыл мұдарды мәнсүп қылып тұрған осы ән екеніне дәлел. Енді иғробына келетін болсақ, қалай иғробтаймыз біздер? Ли астариха дегенде фиғыл мұдариғы мәнсубун би ән мұдмара бағда ләмет тағлил дейміз. Бұл осы фиғыл мұдариғын иғробтаған кезде айтатын сөзіміз. Енді ары қарай айтады: ولما كانت أن الناصبة للفعل المضارع تظهر بعد لام التعليل تارة وتضمر تارة أخرى كان ذلك دليلا على أن الإضمار في هذا الموضع جائز. يعني أرغي هذا بز وص جاسر نبكيل لام التعليل دنكين جاسر نبكيل фиғыл мұдариғыны мәнсүп қылып тұрған әннің кейбір кезде көрінбей келіп, кейбір кезде көрініп келуін қарайтын болсақ, онда оның жасырынуы рұқсат екенін білеміз. Яғни уәжіп емес оны жасыру. Ләмут тағлилден кейін әнді жасыру ол уәжіп емес. Оны көрсетпесек те болады, көрсетсек те болады. Сол себепті әннің ләмут тағлилден кейін жасырынуы ол рұқсат. Яғни рұқсаттың мағынасы ол уәжіп емес. Көрсетсек те болады, жасырсақ та болады, көрсетсек те болады. Сол себепті бұл жерде енді қорытындылайтын болсақ, ләмут тағлилден кейін фиғыл мұдариғы жасырынған әнмен мәнсүп болады. Және ол әнді ләмут тағлилден кейін жасыру ол рұқсат. Жасыруға да болады, жасырмауға да болады. Яғни енді әл-қаида: юнсабу әл-фиъл мұдариу би ән мұдмара жауазан бағда ләмут тағлил. Яғни фиғыл мұдариғы ләмут тағлилден кейін ән мұдмарамен мәнсүп болады. Фиғыл мұдариғы ләмут тағлилден кейін жасырынған әнмен мәнсүп болады. Және ол әннің жасырынуы ләмут тағлилден кейін ол рұқсат. Яғни жасырсақ та болады, жасырмасақ та болады иншалла. Енді келесі сабақ бағда ләмил джухуд. Яғни насбул мұдариғи би ән мұдмара бағда ләмил джухуд. Бұл сабақты иншалла келесі сабаққа қалдырамыз. Субханака аллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.